құрметті оқырмандар тәуелсіздіктің отыз жылдығы қарсаңында ұлттық қауіпсіздік комитетінің басшыларымен бірге еліміздің барлық аймақтарын және мемлекеттік шекараны араладық жұмыс сапары аясында жедел қызметкер мен шекарашының ерен еңбегі туралы халықтың аз білетінін байқадым сондықтан борышын мінсіз орындап жүрген жандар туралы айтатын уақыт келді деп ойладым негізін елбасы нұрсұлтан назарбаев қалаған нығайту бағытын президентіміз қасым жомарт тоқаев жалғастырып келе жатқан мемлекет егемендігіне олардың қосқан үлесін айтқымыз келді азаматтардың бейбіт өмірі үшін біздің қызметкерлер күні түні ыстық суыққа қарамай қызмет атқарады олар біздің батырларымыз бұл кітап солар туралы жазылған оның негізінде нақты адамдар құпиясы ашылған оқиғалар мен деректер бар кітап өз оқырманын табады деп сенемін